Сәлеметсіңдер ме, балалар? Математиканың үшінші теле сабағын бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы сан түзуінде нөлді бастап, бірмен арттырып, кемітіп, санау. Бірлесіп, нөлден бастап, бір-бірлік арттырып, қосып санайық. Сан түзуінде нөлді белгіледік. Бір-бірлік артқанда неше болады, балалар? Бір. Қайта бірлік пен артты, екі. Осылайша, бір-бірлік пен артып, үш, төрт, бес, алты болды. Алдымен біз ноль бірлік пен бастап, бір-бірлік арттыра санасақ, алты рет бір-бірлік пен артқанда алты шықты. Яғни, нольден алты саны алты бірлік қашықтықта орналасыпты. Енді екіден бастап, бір-бірлікпен кемітіп санайық. Сан түзуіне екіні белгіледік. Екі саны кеме бастайтындықтан сан түзуінде қай бағытқа жүреді? Сол қол жаққа жүреді екен. Бірлікпен кеміткенде неше болады? Бір. Қайта бірлікпен кеміді. Ноль. Нольден қайта бір-бірлік кеміді. Алу бір. Алу бірден қайта бір-бірлік кеміді. Алу екі. Осылайша, кеміткен сайын, алу үш, алу төрт, алу бес. Осылай екі-екіден бастап бір-бірлік кеміді. Кемітіп санағанда солға қарай сандар бір-бірлік азаятыны белгілі болды. Қоя 0 нүктесінен оңға қарай 2 бірлік, қайтып солға қарай 3 бірлік қашықтыққа секірген болса, неше санына барады? Қоянның бастайтын басқы нүктесі 0. Оңға қарай 2 бірлік секірді. 1, 2. Қайтып, қай бағытқа жүруші еді? Солға қарай. Қарсы бағытқа 3 бірлік секіреді. 1, 2, 3. Қоян. Оңға қарай 2 бірлік секіріп, қайтадан кері солға қарай 3 бірлік секіріп, алу бірге барды. Оқулықтарыңыз 89 беттегі 364-ші есептің басы. Бірге оқиық. 0 нүктесінен солға 5 бірлік санап, қайта оңға қарай 2 бірлік жүрген болса, қандай санға барады? Барлығымыз сан түзуін дәптерге сызайық. Сан түзуін сызған болсақ, сан түзуінің бастапқы 0 нүктесін белгілеп, бөліктерге бөлейік. Оңға қарай 1, 2, бір-бірлеп 3, 4, 5 деп белгіледік. Енді 0-дан солға қарай бір-бірлеп кемітіп алу 1, алу 2. Алу үш, алу төрт, алу бес деп белгіледік. Нольді қайтадан анықтап белгілеп қояйық. Нольден солға қарай бес бірлік. Яғни солға қарай жүрейік. Алу беске келді.
Инди оңға қарай. Екі бірлік жүреміз. Қайта кері қайтқандықтан мұғалімдерің сызбаны қарама-қарсы бағытқа бұрады. Алу үшке келді. Нөлден солға қарай 5 бірлік жүріп, қайта оңға қарай 2 бірлік жүргенде алу бір үшке келді. Енді келесі есептерді өз беттерімізбен шығарайық. Сендерге оқып берейін. 2-ден солға қарай 3 бірлік. Қайтып, оңға қарай 4 бірлік жүрген болса, неше санына барады? Бұл есепте бастапқы нүкте 0-дан басталған жоқ дегенді жақсылап ойланыңдар. Дәптерге орындаймыз. Алдымен нешеден бастап, қай бағытқа неше бірлік жылжитынын белгілеп, қарама-қарсы бағытқа жүреді дегенді жақсылап ойланыңдар. Сан түзуінде бірге тексерейік. Бастапқы нүкте 2. 2-ден солға қарай 3 бірлік жүрген. Қай санға қарай барды? Солға қарай жүргендіктен, кіші сан яғни теріс санға қарай бағытталды. 2-ден бастап бастапқы нүктені белгіледік. Солға қарай 3 бірлік жүріп, алу бірге барды. Қайта оңға қарай жүргендіктен 4 бірлік жүріп, 3 санына келіпті. Сан түзуінде сарнай алу 2-де, 3-де керіле тұрған болса, сарнай керілелердің ара қашықтығы қанша бірлік болады? Алу 2-де сарнай. 3-де керіле тұр. Араға шықтығын қызылмен белгілеген болсақ, сарнайдан бастап қанша бірлік қашықтықты екенін санайық. 1, 2, 3, 4, 5. Барлығы 5 бірлік екен. Оқулықтарыңның 90-шы беті 366-шы есеп. Есептің шартын оқып кестедегі мәліметтермен танысыңдар. Сәйшәндіда неше градус? Сукватрда неше градус? Сан түзуіне белгіледік. Сәйшәндіда 6 градус жылы, оны қызыл нүктемен. Сукватрда алу 4 градус суық, оны көк нүктемен белгіледік. Сәйшәнді сукватрдан қарағанда неше градус жылы? Енді сукватрдан сәйшәндіға дейін неше бірлік барын санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сәйшәндіда сукватрдан қарағанда 10 градус жылы екен дегенді санап шығарып алдық. Бірге келесі тапсырмаларды орындап білімдерімізді шыңдайық. Қай бөліктегі сандардың барлығы теріс сан екенін анықтайық. Барлығын жақсылап байқап көріңдер. Дәптерлеріңе жаза тұрыңдар. А бөлігіндегі сандардың барлығы теріс сандар ма? Жоқ, 5 дегеніміз 10 сан және 0 бар екен. Б бөлігіндегі сандардың барлығы 10 сан екен. А Б бөлігі яғни осы есептің дұрыс жауап екен. Б
Барлығы да бұл нұсқадағы теріс сандар жазылыпты. Ендеше бұл жауап дұрыс екен. Екінші тапсырма. Термометр неше градусты көрсетіп тұр? Термометрді бақылаңдар. Нешені көрсетіп тұр? А нұсқасы 30 градус жылы, Б нұсқасы 0 градус, В нұсқасы алу 30 градус суық. Дұрыс жауап, яғни А нұсқасы 30 градус жылылықты көрсетіп тұр екен. Келесі есепте, ауа райы 30 градусты көрсетіп тұрса, сен қандай киім киер едің? Ада жүнжейде, бұда күннен қорғайтын бас киім, бұда қыстық қалың курткасы. Неге бұл нұсқасын таңдадық десек, сыртта 30 градус өте ыстық. Ауарай болған жағдайда, де күннің тымағын басымыздан күн өткізбеу үшін киеміз. Балалар, қызықты есептер мен білімдерімізді шыңдадық. Келесі де үй тапсырмаларын белгілеп алыңдар. Біріншіде 364-ші тапсырманың асы, 366-ші тапсырманың қалғанын аяқтау, 367-ші есеп. Келесі сабақта кезіккенше сау болыңдар, балалар.